Әр халықтың баюының өзінің бір стилі бар. Мысалы, өзбектер қайтып байиды. Олар жермен айналысса, бірдеңке өсірсе, үй соқса, там соқса, ақша тапса байиды. Америкалықтар жаңағы стартаппен, IPO-ға шығып, инвестиция тарту арқылы байиды. Жапондықтар, кәрістер жаңа бір технологиялар табады. Там наушник, чип, бірдеңке дегендер. Ал қазақтар қайтып байиды. Қазақтар қарызға кіру арқылы байиды. Қарызға кіріп жаңағы автокредит алады. Кредит дегеніміз қарыз ғой. Ипотека алады. Соны жабу үшін жұмыс істеп бастайды. Мотивация, өз-өзін сабалап, жұмыс істеп, миы қозғалып, сол ақша тауып, автокредит біткеннен кейін, ипотекасы біткеннен кейін қалды ғой, жаңағы алған машинасын джипқа ауыстырады. Мұнда кредит жаптым деген сияқты. Одан кейін тіпті бизнес бастайын десе де қарызға кіреді. Банктен ақша алады. Залоговый, беззалоговый ақша алады да кредит. Сол кредиттің ақшаға бизнесін бастайды. Ол бірінші бизнесі қателесуі әбден мүмкін. Бірінші бастап тұр ғой. Қадалуы мүмкін, қораға баруы мүмкін, соны жабу үшін екінші кредитін алады. Бірақ одан уже көбірек. Сөйтіп бизнес басталады. Сөйтіп ақша табудың жолы басталады. Содан кейін жаңағы автокредит, ипотека біткеннен кейін расслабон ұстап қалатын ағайындарымыз бар. Қарызды жабу үшін, ипотека, автокредитті жабу үшін ғана жұмыс істейтін сияқты бір жағынан.